Уралда тоғызқұмалақтан облыстық турнир өткізілі Федерация Кубығы сарапқа салынды. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған мықтылар бәсекесіне 10 команда қатысып, ойыншылар жас ерекшеліктеріне қарай 3 топқа бөленді. Ел аузында қойшылар алгебрасы деп аталып кеткен бұл үстел ойыны адамның ой өрісін дамытып, есепте жүйрік болуға баулыйды. 26 қаңтар күні басталған облыстық турнирге аудан және қала құрамалары сапында жалпы 170-ден астам ойыншы бақ сынады. Дода қорытындысы бойынша ересектер, жастар және жас өспірімдер арасында мықтылар анықталды. Біздің қазіргі мақсатымыз осы 9 мақты Батыс Қазақстан облысында кеңінен насихаттап және тарату және ары қарай дамыту. Біз қазір осы 9 мақта қатысушылардың көбі, және әлем жүлдегері, Азия чемпионы, және Қазақстан чемпиондар қатысып отыр. Жарасқан Сағынбаев тоғызқұмалақ үйірмесінде 10 жылдан бері шеберлігін шыңдап келеді. Ойы ұшқыр жігіт, ел біріншілігінде 3 мәрте жеңіске жеткен. Биыл да сол көрсеткішін қайталап, Стамбул қаласында өтетін әлем чемпионатына жолдама алуды жоспарлап отыр. Жалпы осы тоғызқұмалақ жарысы Батыс Қазақстан облысында кеңінен дамып, ол жан-жақты кең ауқымда дамып, Қазақстан өнерінде, әлем төңірегінде үлкен деңгейде жақсы нәтижелермен қуантып жүр. Әлем чемпионатына жолдама ұтқым келеді және сол үшін жұмыс істеп жатыр. Командалық есеп бойынша Орал қаласының ойыншылары оқ бойы озық шығып, кубокты еншіледі. Ал Бөлі ауданының құрамасы екінші сатыға жайғасса, жаңа қалалықтар үздік үштікті түйіндеді. Еркебұлан Смадияров, Азамат Балахметов, Нұржан Ғимранов, Ақжайық телеарнасы.